Ай, Ютуб, ай, мені шаршаттың ау. Сәлем, достар, сіздермен Нұрсұлтан KZ. Бүгін біз деген летсплей, ешқандай ойын ойнамайтын боламыз. Жай ғана бір сұрақ айтқым келеді: Ютуб неге ішкен деймін да. Неге екенін айтайын ба? Өйткені ал мен Васик деген канал білетін шығарсыздар. Міне, мынау суретте тұр, міне, Васик деген каналды білетін шығарсыздар. Сол каналды сол Ютуб деген жынды, арақ ішкен бе, сол жынды менің сол каналымды жауып тастады. Енді ол каналда видео шықпайды. Менде үш аккаунт қана қолдануға болады менде. Бірақ Ютуб өзі жын сияқты, арақ ішкен сияқты, маған бір аккаунтымды құртып жіберді, екі аккаунтымды құртып жіберді. Достар, ойлаңыздар, екі аккаунтымды құртып жіберді, екі аккаунтым. Менде даже үш аккаунт болған етін, бірақ ол Ютуб болса, ішкен сияқты, менің екі аккаунтымды да жоғалтып тастады, удалить етіп. Өйткені неде, енді көптеген дерзкий дерзкий видеолар шығады. Ал мынау каналды удалить жіберсе, ол Ютуб мал деген сөз болады. Ютубтан кет. Сол менің немді өсірше, басқа сотка аламын да, сонымен видео түсіремін, достар. Короче, егер де өшіріп тастаса осы каналды, осы ақ канал қалды, достар, менде. Ойлаңыздар, енді басқа канал ашылмайды менде. Так, осы менің жыныма тиген Ютуб, ай, осы. Бірақ бір жақсы жері, қызықты андай маған видео түсіру деген. Бірақ ол каналды удалить тастайтын бір жаман сондай да, сол да жаман. Достар, сіздерге Ютуб ұнай ма или ұнама, или Ютуб сіздердің аккаунттарын удалить еткен кездер болды ма? Соны комментарияға жазып кетеміз. Және де сіз оған жынданған кезіңіз болды ма, Ютубқа? Соны да комментарий жазып кетеміз. Енді не деймін енді? Сау болыңыздар.